Вообще, вы слышали про интернет-мошенничество? Да, слыхал. А вообще встречались схемы? Вам хоть раз звонили по телефону? Нет. Вам ни разу не звонили? Нет, у меня нету счета в банке, у меня телефон простенький, мне никто не звонил, нет. А вот так вот по телевизору, так, ну, как это, с людьми общался, да, слыхал, что такая ситуация бывает. Интернет-алаяқтық фактілері күн сана бартуда. Полиция қызметкерлері саяжай қоғамдық тастарына барып, тұрғындарға қолардың қармағына түспеудің амалдары жайлайтты. Жаднамалар жабыстырып плакаттар ілді. Мамандар айлакерлердің алдын ала төлем жаса, және ақша аудар деген күмәнді ұсыныстарына сенбеу керек дейді. В один раз меня надули, правда, но по телефону. Это дети у меня сдают квартиры, ну и это звонили, что якобы налоговая, там ваша квартира срочно нужна. Но... А вообще знаете, да, как в таких ситуациях поступать, ну, чтобы не стать жертвой мошенника? Ну, во-первых, ничего не делать. Самое главное, ничего не говорить. Да, завершить данные. Не данные свои ничего не давать. Полицейлердің айтуынша, соңғы уақытта айлакерлер қашықтықтан отырып басқаруға болатын қосымшаларды пайдалана бастаған. Алаяқтар адамдарды тегін бағдарламаны жүктеуге мәжбүрлейді. Олардың арасында RustDesk, AnyDesk, TeamWeaver деген қосымшалар жиі кездеседі. Сотрудниками криминальной полиции продолжается проведение... Криминалдық полиция қызметкерлері алаяқтардың жаңа айла тәсілдері туралы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жалғастырып жатыр. Бүгін облыс орталығындағы саяжай қоғамдастықтарында жадынамалар тараттық. Зейнет жасындағы және зейнет жасына дейін азаматтармен әңгімелестік. Жыл басынан облыс аумағында 440 интернет алаяқтық фактісі тіркелді. Сондай-ақ, олар өздерін құқық қорғау маманы ретінде таныстырса, әр адам бірден өз банкінің кол орталығына немесе 102 арнасына қоңырау шалғаны жөн. Ақжүніс Мұхатай, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.